Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер. Сұрақ-жауап рубрикамызды жалғастырамыз. Маған көп келетін сұрақтардың бірі, осы фьючерсный гридпот жақсы ма, әлде спотты гридпот жақсы ма? Осы сұраққа бүгін мен жауап беретін боламын. Сонымен достар, қазір мен сіздерге спотты гридпот пен фьючерсный гридпоттың айырмашылығын айтатын боламын, байтқанда жеке опытпен бөлісетін боламын. Ең бірінші біз спотты гридпотқа тоқталайық. Бұл жақта бізде риск мүлдем жоқ деуге болады. Себебі, егер сіздер төменгі диапазон мен жоғарғы диапазонды қоятын болсаңыздар, егер бот минусқа кетіп, төменгі диапазоннан төмен қарай түсіп кететін болса, онда сіздердің байтқанда ақшаларыңыз жоғалмайды. Бот просто тоқтап тұрады. И обратно сол өзіңіздің төменгі диапазонға баға қайтадан келетін болса, немесе одан жоғары шығатын болса, онда сіздің ботыңыз, спотты гридпотыңыз алғарай өзінің жұмысын жалғастыра беретін болады. Менде пример ретінде айтайын, осы қыркүйектің басында мен ақша салған болатынмын, спот гридпотты қосқан болатынмын. И бірнеше күннен кейін нарық өте қатты құлады. Сол кезде менің ақшам минус 750 долларға шын түскен болатын. То есть минус 750 доллар. Бұл әрине аз ақша емес, өзіңіз білесіздер. Бірақ мен ешқандай уайымдамадым, даже 1 грамм переживания болған жоқ менде. Бот даже тоқтаған жоқ, себебі менің төменгі диапазоннан төмен түскен жоқ ол баға. И біраз уақыттан кейін, примерно 1-2 аптадан кейін, мен сол ботты, спотты гридботты, примерно плюс, қазір точно есімде жоқ, плюс то ли 150 доллар, то ли 220 доллармен жапқан болатынмын. То есть минус 750 доллардан плюс 220 долларға жаптым. Сол сияқты бұл жақта спотты гридботта бізде риск мүлдем жоқ. Тек қана бір нюанс қана бар. Сіздердің капиталыңыз көп болу керек. То есть там 200-300 доллар капиталмен бастау, ну, мен ойымша болмайды, себебі болмайды деген болады, бірақ табыс көрмейсіз одан. Как минимум 1000 доллардан жоғары болған жақсы. Кішкене осы кішілік табыс көріне бастайды. Былай процентпен санайтын болсақ, примерно спотты гридпот айына орташа 5% алып кеп береді сіздің капиталыңызға. Оны әрине көбейтуге де болады, там 10-15%-ға шығарып қойғанда бұл жақта сіздер кішкене более активно жасайсыздар, там более плюсқа шықса жабасыздар, потом барып қайтадан ашасыз деген сияқты, более бұл кішкене бөлек стратегия болып табылады. То есть спотты гридпот риск мүлдем жоқ. Ақша көбірек керек, и табыс әрине онда көп емес. Ал енді фьючерсный гридпотқа келетін болсақ, бізде осы фьючерсный гридпоттың ішінде 3 настройка бар. Біріншісі бұл нейтральный, екіншісі лонг, сосын шорт. То есть лонг деген бұл жоғары шығатын болса табыс табамыз, шорт болса біз төмен қарай түсетін болса табыс табамыз, ал нейтралка болса біз либо жоғары, либо төмен түспеу керек. То есть ортаңғы деңгейде жүретін болса, онда біз табыс табамыз. Вот, осы 3 настройка бар. Енді фьючерсте бұл жақта бізде ликвидация деген нәрсе бар, кредитный плечо деген нәрсе бар. И бұл жақта сіздердің ақша жоғалту шанстарыңыз әлдеқайда көбірек, чем спотқа қарағанда. Себебі бұл жақта бізде ликвидация бар и кредитный плечо бар. Ну әрине, ликвидацияны біз максималды азайтуға болады. Ол үшін бізде кредитный плечо былай айтқанда көп болмаған дұрыс. Там 2-3x қойсаңыздар вообще супер. Ақшаңыз жоғалту шанс өте-өте аз болады. Егер там кредитный плечоны 10-10-10-10 жоғары шығаратын болсаңыздар, 15, там 20-30 деп қойсаңыздар, онда сіздердің жоғалту, ақша жоғалту шанстарыңыз әлдеқайда көбірек болады. Онымен қоса бұл жақта рискпен бірге табыс та әлдеқайда көбірек. То есть спотқа қарағанда сіздер фьючерсный гридпотпен бір айда өзіңіздің капиталыңызға 50%-да, 100%-да қоссаңыздар болады. Ну әрине, ол кезде риск те көбірек болады. Рискті азайтсаңыздар, сіздің табыстарыңыз тікелей азайып отыратын болады. Енді тоже андай стратегия бар, мен өзімде тоже жиі қолданамын. Неталканы қосасыздар, бұдан кейін бар бір более қатты неактивный криптовалют таңдап аласыздар. Криптовалют таңдап аласыздар, мысалы қазіргі уақытта дот более неактивный қатты, либо қатты жоғары шықпайды, либо қатты төмен түспейді. Мысалы дотқа ашып қойдыңыздар, нейтралка там төменгі диапазон 3-5 деп қойдыңыз, жоғарғы диапазон 5 деп қойдыңыздар да, там 1000 доллар немесе 10000 доллар салдыңыздар и нормально бір айда там 20-30% қосып отырсаңыздар болады. То жаман емес стратегия, бірақ әрине риск тоже бар, оны ұмытпаңыздар. Ал енді видеоны қорытындылай келетін болсақ, спот ве гридпотта бізде риск мүлдем жоқ. Ақша көп салу керек, чтобы табыс көбірек болу үшін, и айына примерно орташа 5% табуға болады. Кейбір моменттері 10%-ға көтеруге болады, 10-15%-ға. Ал фьючерсный гридпотта бізде ақша жоғалту шанс бар, риск көбірек. Онымен қоса табыс та көбірек, сіздер бір айда өзіңіздің капиталыңызға 50-100% қосу, ну, нормальная ситуация, бұл реальная ситуация. Сол сияқты бұл жақта тікелей рискпен былай айтқанда табыс та бірге жүреді. Қысқаша түсіндіруге тырыстым. Егер сіздердің қолдарыңызда қазір уақытта 500 доллар болып, 500 долларды қайда саламын десеңіздер, ну лучше фьючерске салсаңыздар, фьючерс нейтральныймен салғаныңыздарыңыз дұрыс болады. Нейтралкамен саласыздар, фьючерске
и нормально. Спотта там, егер қолдарыңызда 5000 доллар болса, лучше спотқа салыңыздар. Риск азырақ, табыс ондай көп емес, но зато ешқандай переживание болмайды. То есть бұл жақта сіздердің өздеріңіздің типтеріңізге байланысты біреулеріңіз болады. Рискті жақсы көреді, риск көбірек болса, нормально өзін былай сезінеді да. Біреулерге мысалы риск керек жоқ там. Мен мүлдем риск ұнатпаймын. Маған более консервативный подход дейді. И ондай адамдар болса, әрине спотқа сала беріңіздер. Даже сіздерде ақша аз болса, мысалы 200-300 доллар, лучше спотқа жинай беріңіздер. Саласыз 200 доллар, келесі ай тағы 100 доллар саласыз, келесі ай тағы 200 доллар. Үйтіп 1-2 жылдың ішінде сіздердің спот баланстарыңызда уже 2000-4000 доллар болады. Егер қосымша сұрақтарыңыз болса, осы YouTube-тың описаниесіне түсіп, сол жақта жазсаңыздар болады, немесе біздің Telegram бар, Telegram-ға өтіп, сол жақтан чатқа жазсаңыздар болады. Егер наставничество бойынша бірге-бір онлайн форматта үйренгіңіз келсе, онда менің жеке Telegram-ыма наставник сөзін жазыңыз, сол арқылы сізге толық ақпарат беретін боламын. Сіздермен болған мен Зия Құлымбет, келесі кездескенше, сау-сәлеметте болайық барлығымызға. Чикипау.